Касым Жомарт Токаевтың халыққа жолдаған жолдауын естіп, екі қолға бір күрек табалмай жүрген жандардың көңілі орнына түскені анық. Өйткені келесі жылы еңбекпен қамтитын түрлі шаралар арқылы 100 мың жасқа жұмыс табу мәселесі қарастырылады. Солтүстік Қазақстанда қоғам белсендісі Әл-Фараби Мыңбай жастардың кәсіпкерлік бастамаларына жеңілдетілген тәртіппен жылдық өсімі 2,5% болатын шағын несие беру олар үшін зор қолдау дейді. Жатақхана мәселесінде шешу жолдарын нақты көрсетуге деп айтуға болады. Тек қана үкіметке емес, сонымен қатар мынау жеке кәсіпкерлерге де субсидия арқылы жатақхана салатын болса, мемлекет тарапынан ол да қолдау көрсетеді деген сияқты нақты тапсырмалар берілді. Енді мен ойлаймын, осы берілген тапсырманың барлығы алдағы уақытта үкімет мүшелеріне үлкен жүк болды. Алдағы 3 жылда резидентураға бөлінетін грант саны 70%-ға көбейеді. Сонымен қатар медициналық жоғары оқу орындарының жанынан көпбейінді ауруханалар мен клиникалар ашылады. Бұл жолдауға қатысты пікір білдіргендердің бірі номер 3-ші қалалық емхананың директоры Асхат Өтебаев. Солтүстік Қазақстанда 40%-тен астам халқымыз ауылды жерде тұрады. Сол ауылды жерлерде мына Қазақстан бойынша 650 медициналық пункт және акушерлік пункттардың жаңа заманға сай бүкіл санитарлық жобаға сай салынуын, 2 жылдың ішінде салынады деді. Сонымен қатар президентіміздің айтып өткені мынау грантты, медициналық гранттың 70%-ға дейін көтеру. Жолдауда білім саласынан айналып өту мүмкін емес. Келешекте жайлы мектеп жобасы іске қосылмақ. Ол дегеніміз 2025 жылға дейін біраз білім ошағы салынбақ. 8 мыңнан астам ұл-қыз сол мектептерде білім алады. Гүлден Сембаева, Александр Янцен, МТРК.